Құттықтаймыз мейрамыңмен, аталар, әр күлгенің бізге бақыт саналар. Еңбегіңді еш етпейтін өмірде, елің, жұртың, ұл мен қызың бағалар. Ана мейір күн көзімен парапар, тұла бойға қуат болып саналар. Өміріме шуақ шашып әрқашан, көп жасаңдар, аталар мен аналар. Қазақ халқы қариясы бар үйдің қазынасы бар дейді. Бүгін Алматы қаласы білім басқармасының нөмірі 7 оқушылар үйінің Шаттық халықтық би ансамблінің сұлу биші қыздары және де жетекшісі мен, Әйгерім Рахатқызы Ақатаева, 90 жасқа келген қарт атамызды құттықтап келіп отырмыз. Атамыздың денсаулығы мықты, өмір жасы ұзақ болсын. Ұзақ болсын. Мына немере шөберелеріміздің қызығын көріп жүре беріңіз. Мына қыздарымыздың сіздерге арнаған енді тілектері бар. Бір бір ауыз тілектерін енді қабыл. Орындарынан тұрып тұрып айтамын. Ата, сізді қарттар күнімен құттықтаймын. Мықты денсаулық тілеймін. Ешқашан ауырмаңыз, аспаныңыз ашық болсын. Өзіңізден күлкі кетпесін. Ауырмай, сырқамай жүре беріңіз. Жасыңыз ұзақ болсын, немерелеріңіз көп болсын. Немерелеріңіздің ортасында ойнап күліп жүре беріңіз. Ата, мейрамыңызбен құттықтаймын, қарттар күнімен құттықтаймын. Өмір жасыңыз ұзақ болсын, немерелеріңіз арамызда күліп ойнап жүре беріңіз. Ата, қарттар күнімен құттықтаймын. Өмір жасыңыз ұзақ болсын. Әрқашан күліп жүріңіз, ешқашан мұңаймаңыз. Өмір жасыңыз ұзақ болсын. Әрқашан күліп жүріңіз. Менің аманда, әдепті жан бол деген атам сөзі санамда, жас үлкенге жол берем. Алдын орап кісінің кесіп өтпе көлденең міндетінен кішінің. Енді мына, ата, қыздар кешелі бері дайындалып, сізге өз қолымен осы қыздар торт пісіріп әкелді. Шай ішсін деп, қыздар биле ғой. Өздері дайындады. Рахмет. Арқасына қоялы. Торт, қазір шай ішеміз. Содан кейін енді мына біздің атымыздан кішігірім Міне торттар, ата, міне осы. Қабыл болсын. Дендерің сау болсын. Ата, енді мынау ауырмай. Кішігірім сізге сыйлығымыз, шай ішесіз. Үлкен рахмет. Енді біз мына қыздарымызға, немерелерімізге батаңызды беріңіз, ата. Сізден бір бата алып қайтайық. Келе ғой, қыздар, отыра қалыңдар, иә. Атамыздан үлкен бата алайық, өсіп өнсін қыздарымыз. Қолдарын жайыңдар. О Құдайым оңдасын, қызыл әруақ қолдасын, балаларым дәу жігіт болып, дендерің сау болып, ауырмаңдар. Жастарың ұзақ болсын, келешектерің күлкілі, шаттықтарың ұзақ болсын, жастарың ұзақ болсын, дендерің сау болсын, үйде мама, папаларың, бауырларың, әпкелерің, аға, жеңгелерің бар. Тек қана жақсылық тілеймін. Амин. Алтын әріппен.